Ассаламу алейкум, қадірмен көрермен, тікелей эфирде жаңалықтар, студияда Алмат Хамид, сурд аудармада Айгүл Жұмашқызы. Бүгін Алматы облысы аумағында жер сілкінді. Сейсмикалық станция ақпарынша дүмпу Нұрсұлтан уақытымен таңғы сағат 6-тан 10 минут 52 секунд кеткенде тіркелді. МСК 64 бағытында сезілу деңгейі 4 балға жеткен. Зілзала ошағы Талдықорғаннан шығысқа қарай 63 шақырымға дейінгі аймақтарды қамтиды. Бұл жолға жер қыртысының қозғалуын Талдықорған текелі Қарабұлақ тұрғындарына ерекше сезілді. Себебі мұндағы дүмпу шкала бойынша 4 балды көрсетті. Ал Қапалда 3, Алматыда 2 бал шамасында болған. Сейсмостанция города Алматы была зарегистрирована землетрясение. Алматы сейсмикалық станциясында жер сілкіну жағдайы тіркелді. Ескелді ауданына қарасты Теректі ауылында болды. Жер асты қатпарларының жылжуы шамамен 25 шақырым тереңдікте болған дейді мамандар. Жалпы жер сілкінісінің эпицентрі Алматыдан солтүстік шығысқа қарай 244 шақырым жерде орналасқан. Біз жергілікті атқарушы органдармен және жауапты тұлғалармен хабарласып, аймақтардағы жағдайды анықтадық. Ғимарат қирауы осында, оқыс оқиғалар болған жоқ. Сәйкесінше жапа шеккендер де болмады. Биыл облыста 5-10-20 бағдарламасымен 800-ден аса пәтер қолданысқа беріледі. Үй алудың бұл жобасы 1-ші шілдеден бастап жүзеге аспақ. Қазір өңірде тұрғындарға пилоттық бағдарламаның механизмі түсіндіріліп жатыр. 5-10-20 бағдарламасымен 766 тұрғынның үй алуға мүмкіндігі бар. Оның 530-ы кредиттік. Мемлекеттік бюджеттен салынған тұрғын үйлер. Ал қалған 336-ы коммерциялық негізде. Яғни кәсіпкерлер салған баспаналар. Мұның барлығы тұрғын үй жинақ банк арқылы рәсімделеді. Осы жобамен берілетін пәтерлердің дені мына аумақтарда орналасқан. Алматы облысында 6-4 миллиард теңге бөлінді. Биылғы жылы ол 11 жоба. Оның 5-еуі Талдықорған қаласында, 1-еуі Іле ауданында. Қалғаны Қарасай ауданында салынып жатыр. Олар 21 жылы қолданысқа береміз деп жоспарлап отырмыз. Осы бағдарлама негізінде қалған 290 миллиард ол республика бойынша жаңағы тұрғын үй жинақ банкі арқылы реализация етіледі. Пәтер құнының алғашқы тек 10% жарнасын төлеп, 5%-дық мөлшерлемемен қарызды 20 жыл өтеуге болады. Бұл бағдарламамен үйлі болу үшін тұрғын үй құрылыс жинақ банкінде шотыңыз болуы керек. Егер болмаса, әлі кеш емес. Ал егер де шот ашып, төлем жасамасаңыз, салым салуды жалғастырсаңыз да болады дейді мамандар. Сонымен қатар сатып алатын тұрғын үй немесе пәтер жаңа болуы тиіс. Соның ішінде жеке құрылыс компаниясы салған баспаналарға қатысты мынандай шектеу бар. Бұл жерде ең жоғарғы мөлшері белгіленген әр регион бойынша. Мысалы біздің облыс бойынша 12 миллион теңге. 12 миллионның көлеміндегі пәтерді не болмаса үйді сіз жаңағы 5-10-20 бағдарламасы бойынша сатып алуға мүмкіндігіңіз болады. 5-10-20 жобасымен баспаналы болудың бір шарты тұратын қала немесе ауданда үй кезегінде тұруыңыз шарт. Ол үшін жеке куәлік, атында үй жоқ деген құжатпен жұмыс орнынан анықтама керек. Тиісті құжаттарды халыққа қызмет көрсету орталығынан алып, жергілікті тұрғын үй коммуналдық шаруашылығына өткізесіз. Бізге кезектегі тұру үшін өзінің статустары болады, санаттары болады. Мысалы, жаңағы әлеуметтік осал топ дейді, оның ішінде мемлекеттік қызметкерлер, жетім балалар дейді, өздерінің статусы болу керек. Ол үшін біздің халыққа қызмет көрсету орталығына барып, өзінің перечень бойынша керекті құжаттарын өткізу керек болады. Мысалы, көп балалар болатын болса, онда ол кісілердің кәмелеттік жасқа толмаған 4 балалар болады. Мемлекеттік қызметкерлер болатын болса, ол кісі осы бізде Талдықорған қаласының тұрғылықты осы жерде мемлекеттік бюджеттік ұйымдарда қызмет ету керек. Және де ол кісілерде тағы да талап етілетін аттарында үй болмау керек соңғы 5 жылда. Ол кісілер мемлекеттен үйге мұқтаж болу керек. Аталған жобаның тағы бір талабы. Несиеңіз болса, құжат тарихында ешқандай кешіктірілген төлем болмауы керек. Мұндан бөлек, бір айлық табыс көзі отбасындағы жан басына шаққанда 1/3 күнкөріс деңгейінен аспауы қажет. Яғни 90 мың теңгеден төмен болуы шарт. Айта кетейік, өңірімізде баспаналы болудың бақытты отбасы, нұрлы жер, 7-20-25 жобасы сәтімен іске асып жатыр. Мадина Берқызы, Мәди Байбосынов, Жетісу телеарнасы. Карантин кезінде елімізде мемлекеттік сатып алу жүйесінде өзгерістер енгізілді. Мәселен, бұрын құжаттарды қабылдап, тексеріп, шешім қабылдау процедурасы 45-60 күн болса, қазір 7 тәулікке дейін қысқарды. Енді құжаттарды мекемеге барып алудың немесе өткізудің
қажеті жоқ. Барлығы онлайн форматта іскесі. Бұл туралы салаға жауаптылар жетсу медиа алаңында өткен жиында мәлімдеді. Сондай-ақ мердігерлерге салынатын айыппұл санкциялары алынып тасталды. Келісілген іс бойынша жауапты тұлғалар жұмысын дұрыс жүргізе алмаса, келісім шартты бір жақты бұзуға болады. Нәтижесінде басқа мердігер ұйыммен жұмысын жалғастыра алады. Айта кетейік, мемлекеттік сатып алу веб-порталында тұтынушылар бір ақпарат көзі арқылы келісім шарт жасай алады. Конкурс жарияланып, өтінімдер қабылданады. Мұның барлығы 3 тәулік ішінде қарастырылады. Камералды бақылау болмайды. Шешімді конкурстық комиссия қабылдайды. Қараталдық күрішшілер жарап тұры. Биылы 1700-ден астам алқапқа ақ маржан септі. Күзгі жиын терін кезінде әр гектарынан 4 тонна астық алуды көздеп отыр. Арман Ахметбаев қараталдық күрішші, 27 жаста. Биыл 1500 гектар алқапқа күріш еккен, гектарына 40 центнерден өнім алуды жоспарлап отыр. Бұдан бөлек 220 гектарға соя жүгері сеуіпті. Жалпы дәнді дақыл өсірумен 4 жылдан бері айналысады. 35 адамды жұмыспен қамтып отыр. Жас болса да бас болып, өз кәсібінің нәсібін көріп отыр. Возделыванием риса занимаемся с 2016 года. 2016 жылы 250 гектармен бастағанмын. Ол кезде 23 жаста болдым. Жыл сайын 100 гектардан қосып отырдым. Әрине, қорқыныш болды. Өйткені егіннің бітік шығуына ішкі және сыртқы факторлар әсер етеді. Біз ауа райын бақылай алмаймыз. Мамырдың 20-сында егіп біттік. Енді қарашада жинап аламыз өнімді. Осында Үштөбеде цехта өңдейміз. Диқан биыл қамбасының толы боларына сенеді. Оған суы да мол, ауа райы да қолайлы. Қазіргі аптап күріштің өсуіне сеп, өнім мол түссе, күзде қырманға дәнді жинап тазалайтын техникасы да дайын. 20-ға тарта техникасы бар, жартысын жалға алып отыр. Бұған дейін шаруалар Заря, Үштөбе, Янтар тұқымдарын сепкен ең жақсы көрсеткіш Янтар сорты көрсетті. Сондықтан мына алқапқа тек осы тұқым түрі себіліп отыр. Күзгі науқанда кәсіпкер 2000 тоннадан аса тұқым жинауды жоспарлап отыр. Дайын өнімдер Алматы облысының түкпір-түкпірімен Алматы қаласының сауда орындарына жіберілетін болады. Өңірде күріш өсірушілерге мемлекеттен қолдау зор. Дақылдың әр тоннасы 4000 теңгеден субсидияланады. Жалпы аумақта 10-нан аса шаруашылық күріш егумен айналысады. Олар барлығы 1746 гектарға дақылдың осы түрін еккен. 20 гектар біз артық себіліп отыр. Қазіргі таңда барлығы күріштің бәрі егілді, бәрі су жіберілді. Енді біз өзіміз биыл жоспарлап отырмыз әр гектарынан 41-ден алсақ деп, жоспарымыз сонда сентнер гектарынан. Күріш саласында бізде келетін бір сервисті орталық ашылған техникамыз бар жеткілікті. 4 шектеу серіктестігі бар, 7 шаруа қожалығы күрішпен айналысады қазіргі таңда. Күріш облыстың екі аймағында өсіріледі. Бірі Балқаш, екіншісі Қаратал ауданында. Биыл барлығы 1800 гектар алқапқа ақ маржан егілді. Күзде жиналған астық еліміздің түкпір-түкпіріне жіберіледі. Көршідегі қырғыз бен алыстағы ауған жерлеріне де экспортқа шығарылады. Амина Құдайберген, Бекзат Қажымұқанов, жетісу арнасы, Қаратал ауданынан. Айдынды Алакөл туристерді қабылдауға дайын. 15 маусымнан шомылу маусымы басталады. Жетісудің жақты саналатын өлкеге жету биыл біршама жеңілдеді. Келушілер Нұр-Сұлтан, Алматы, Талдықорған қалаларынан аптасына 7 күн әуе рейстермен қатынай алады. Ал Алакөл ауданы арқылы өтетін пойыздарға қосымша 7 вагон қосылған. Биыл шілденің шіліңгір ыстығы мен тамыздың кезінде келушілер қатары 2 есеге көбейеді деп күтілуде. Жыл сайын көлді қызықтап келушілер көп ақ, бәрінің бір қалауы оған жету жолы жасалса болатын. Бірте-бірте орындалып келеді. Биыл Үшаралдан Ақши ауылына дейін 64 шақырым жол жасалынды. Туристердің негізгі ағыны автобуспен келетіні ескеріліп, 463 шақырымдық Талдықорған Өскемен тас жолы да толықтай қалыпқа келтіріліп жатыр. Бұйыртса, келер жылы ел игілігіне беріледі. Алакөлге әуеменде жол ашық, айдынды өлкеге биыл ұшу жиілігі артты. Әдетте Алматы Нұр-Сұлтаннан күніге бір реттік қатынау болса, енді күн сайын. Аптасына 7 рет Нұр жолы Үшарал, Алматы 2 Үшарал, Талдықорған Үшарал бағытындағы әуе көлігі көкке көтеріледі. Биыл темір жол желісінде де
толығу бар. Басқаламен Семей, Өскемен, Алматы сынды басқа өңірлерге қосымша 4 вагон қосылды. Жергілікті бюджет субсидиясымен жетіген достық бағыты да биыл бірінші рет қатынайды. Бүгінгі күні Ақши ауылындағы бекетте қабылдауға дайындық жүріп жатыр. Ждать свой поезд, но при соблюдении данных вот этих правил. Вся дистанция всегда соблюдается. Мұнда келген жолаушыдан алдымен талап етілетіні бетперде, арақашықтық. Маусым ашылса, күн сайын жан-жақтан келушілер көбейетіні анық. Сол себепті қазіргі жағдайда қауіпте жоқ емес. Алдын алу шаралары бекетте үздіксіз жүргізіліп жатыр. Келген кеткен әрбір азаматтың дене қызуы өлшенеді, жағдайы тексеріледі. Былтыр 500-ден 800 мың адам қабылдап болды. Биыл одан да көп адам күтеміз. Оған вокзал Ақши дайын. Коронавирусқа байланысты нұсқалар бәрі сақталады. Бәрін қадалап қараймыз. Ішінде, вокзалдың ішінде, вокзалдың сыртында дежурный по вокзалу, начальник вокзалы қадалап бәрін нұсқа бойынша қараймыз. Жаңағана көрсеттік. Алакөл қазақстандықтардың ғана емес, алыс жақын шетелдіктердің де сұранысына ие. Судың бар шипасын бойына дартып, құмарлана шомылатындар көп. Табиғаты өз алдына бір бөлек таңғажайып. Туристер мұнда келсе, кеткісі келмейді ақ. Осыдан 2 жыл бұрын елбасы Алакөлді отандық Анталияға айналдыру керек деп тапсырма берген еді. Орындалып келеді. Сөзімізге дәлел, соңғы 3 жылда туристерге көрсетілетін қызмет 5 есеге өскен. Бір ғана 2019 жылдың өзінде айдынды өлкеде 35 жаңа нысан салынды. Биыл қатары тағы 15-пен толығады. Жалпы 8 миллиард 343 миллион теңгенің қызметін көрсету жоспарда. Осындай жаңағы емі бар, балшық пен емі бар орталық ашқымызға жоспарымызда бар. Қазір соны туризм басқармасымен бірлесіп қызмет жұмыс істеп жатырмыз. Сол кісілердің жаңағы сертификат алуға, қалай сертификат алуға болады, сол салада қандай жұмыс жасалатын сол кісілермен бірге жұмыс істесеміз. Алакөл соңғы 2 жыл ішінде адам танымастай өзгерді. Осы уақыт аралығында көл жағалауына 250 демалыс орны салынды. Бірі Алакөл резорт. Аумағы 6 шақырым кешенде тынығуға керектінің бәрі бар. Кинотеатр, бассейн, ойын алаңдары қызмет көрсетеді. Дамудың шағын несиесімен ісін ілгерілеткен басшылығы енді мұнда балшықпен емдейтін орталық ашуға ниетті. Алакөлдің суының ғана емес, балшығының шипасын көпке танытсақ дейді. Біздің Алматы облысында, қазіргі таңда Алматы облысында 785 туристерді қабылдайтын нысандарымыз бар. Оның ішінде 250-і Алакөл көлінің жағалауындағы нысандар. Бүгінгі күнге 785 туристік нысандардың 706-сы дайын туристерді қабылдауға, Алакөл көліндегі 250-дің 240-ы дайын. Туристерді уже қабылдап, бірінші маусымнан бастап қабылдап жатыр. Шомылу кезде төтенше жағдай қызметкерлері үшін де тағы бір мазасыз маусым. Көл жағасындағы қырағы сақшылар демалушылар қауіпсіздігін күні-түні бақылайды. Биылға 13 құтқарушы жұмылдырылған. Бір қуантарлығы айдынды өлкеде суға кету жағдайы қысқарыпты. Өткен жылы 46 адам құтқарылған. Штат бойынша 13 адам жұмыс жасайды. 13 адамның 11 адамы құтқарушы, біреуі басшысы, біреуі медбике. 9-дарда басталды. 9-да кешкі сағат кеш батқанша адамдар, мына демалушы адамдар көл жағасынан пока қайтқанша көл жағасында, жағалауында кезекшілік атқарылады. Бүгін бос Алакөлдің жағасы санаулы күндерден соң адамға толады. Әдеттегі Анталия, Турцияны таңдайтын келушілер биыл осында көптеп ағылады деп жоспарланып отыр. Өткен жылы 1,5 миллион қазақстандық демалып қайтқан. Биыл бұл көрсеткішті 2 миллионға жеткізу жоспарланған. Жалпы биылғы шомылу маусымында Алакөл келушілерін жанданған әуе, автобус қатынастарымен және 15 жаңа нысанның ашылуымен қуантпақ. Кавжат Мұхамеджан, Абзал Нүсіп, Жетісу арнасы, Алакөл ауданынан. Тың тақырып жаңа пьеса. Алаштанушы Айдын Ырысбекұлы Айтулы Бөрібай батыр туралы пьеса жазып шықты. Бөрібай батыр 18-ші ғасырда өмір сүрген заманда елін жаудан қорғаған, қолбасылығымен әділ билік арқасында аты шыққан көрнекті тұлға.
Қаламгер Бөрібай пьесасын Ақсу ауданының 90 жылдығы құрметіне тарту етті. Бұл тарихын түгендеген бүгінгі ұрпақ үшін үлкен құндолжа. Пьеса екі актілі, толық метражды. Онда Сарби ұлының туғаннан өмірінің соңғы тұстарына дейінгі кезең қамтылған. Тарихи шығарманы еліміздің 27 театры сахналамақ екен. Сонымен қатар алаштанушы Бөрібай батыр атты 3 томнан тұратын кітап жинақтап жатыр. Тұсаукесері биылға жоспарланған. Мен Бөрібай атамызды зерттеп жүргеніме 20 жыл болды. Назарбаев айтады, ештемен ойдан шығарудың қажет жоқ дейді. Бар тарих сөйлетіндер деп отыр. Мен сол бар тарих сөйлетуге енді шамам келгенше үлесімді қосып, міне Бөрібай батыр туралы пьеса жазып отырмын. Оны биыл бұйыртса қойдыртамыз. Бөрібай батыр 1723-40 жылы жоңғарларға қарсы соғыстарда Матай руының қолын бастаған. Жалайыр, Найман, Қоңырат жасақтарының басын біріктіріп, Сарсу өзені бойына қоныстандырған. Жоңғар шапқыншылығының ең ауыр кезеңінде өз қарамағындағы рулардың жаудан қорғану ісін ұйымдастырды. Сарсу өзені бойындағы шайқаста қаза тауып, Қожа Ахмет Яссауи кешенінде жерленген. Бөрібай батырдың ерлігі жайлы кезінде 8 сері, Дәстем сал, Жанкісі жаулар, дастандар шығарған. Бұл кісінің негізгі ерлігі осы тұтқиылдан болған жоңғар шапқыншылығы кезінде халықты қырғыншылықтан аман сақтап қалған. 1930 жылы Совет үкіметінің солақай саясатына қарсы Ақсу ауданында Бөрібай көтерілісі болған. Сонан бастап ұраны, Матай елінің ұраны Бөрібай болып, Бөрібайдың аты мүлдем тарихтан жойылсын деп, архивтен бүкіл құжаттары алынып, бұғысының атын атауға тыйым салынған. Содан міне қашан кеңес өкіметі құлағанша, бұғысының атын атауға, бұғысыға көше беруге, ауыл атын беруге ешқандай жаңағыдай рұқсат болған жоқ. Айта кетейік, қазір Ақсу ауданында Бөрібай батырға ескерткіш тұрғызылып жатыр. Облыс әкімінің қолдауымен қолға алынған, биіктігі 13,5 метр. Алаң аумағы 1,5 гектар. Ескерткіштің екі жағына шыңдан жасалған екі киіз үй қою жоспарда. Олардың ішінде ғаламтор жүйесі тартылған тақталар орнатылмақ. Сол арқылы келушілер Бөрібай батыр жайлы толық ақпарат алады. Ескерткіш айналасына биіктігі 3 метр болатын 5 тас орнатылады. Онда 300-ге тарта батыр бабалар есімі қашалмақ. Амина Құдайберген, Абылай Құттықбай, Жетісу арнасы. Елімізге белгілі саясаттанушы, публицист Бақытжан Бұқарбай Жетісу өңіріндегі білім мекемелеріне 250 дана кітабын тегін тарту етті. Баспагер, Күміс кітап, Күнкөрістен кет, Байлыққа жет, Президент сынды туындыларының авторы. Ол жастар арасында кітап оқуды белсенді насихаттап жүргендердің бірі. Мәселен, былтыр публицист Күміс кітап туындысының 150 данасын орта білім беру мекемелеріне сыйлапты. Ол осылайша жастарымыздың мықты оқырманға айналып, жылына 100 кітап оқуына үлес қосқым келеді. Айта кетейік, Бақытжан Бұқарбайдың қайырымдылық және әлеуметтік жауапкершілік жолындағы осы бастамасы бұдан әріде жалғасын таппақ. Шартарапқа шолу жасайық. Бүгінде әлемде 6 миллион 900 мыңнан аса адам коронавирус жұқтырған. Дүниежүзілік денсаулық сақтау ұйымының мәліметіне сүйенсек, індеттен 399 мың адам қайтыс болды. Дәрігерлер 3 миллион 400 мыңға жуық науқасты айықтырып, қатарға қосыпты. Әлем жаңалықтары келесі топтамада. Толассыз жауған жаңбыр салдарынан Мәскеу облысын су басты. Мамандардың айтуынша өңірде соңғы 50 жылда дәл осындай жауын шашын болмаған. Кейбір аудандарда су деңгейі тіпті 2 метрге дейін жетіпті. Тасқын егістерді шайып, үйлердегі жиһаз бен тұрмыстық техникаларды бүлдірген. Жергілікті билік өкілдері мұндағы тұрғындарды уақытша өзге аймаққа көшіруді жоспарлап отыр. Өйткені алдағы күндері өңірде қайта жаңбыр жауып, тағы да су тасуы мүмкін. Украина экономикасы қаржылық дағдарыс алдында тұр. Бұл елде құлдырау соңғы айда бірден 3 есеге артқан. Мұндағы карантин 12 наурыздан бері әлі де жалғасып келеді. Оқшаулау кезінде әр 5-ші бизнес көзі жұмысын толығымен тоқтатуға мәжбүр болған. Сондықтан жұмыссыздар саны 197 мыңнан 1,5 миллионға дейін артқан. Карантин салдарынан экономиканың базалық секторлары әлсіреп тұр, дейді билік өкілдері.
Ал Түркияда карантин талаптары жеңілдетіліп жатыр. Тарихи және туристік орындарды ашылуда. Елде қоғамдық тамақтану, спорт орталықтары мен демалыс орындары іске қосылып жатыр. Ал туристер мұнда 12 маусымнан бастап келе алады. Сондай-ақ Босфор бұғазындағы кеме саяхаты қайта жанданды. Десе де бұрынғыдай кемеге бірден көп адам кіргізілмейді. Санитарлық талаптар толығымен сақталады. Топтаманы ғаламтор ақпараттарымен әзірлеген Меруерт Қыдырбайқызы, Жетісу арнасы. Арнайы топ қамқор Талдықорған арнаулы әлеуметтік қызмет көрсету орталығын аралады. Қатарында азаматтық белсенділер, қоғамдық ұйым жетекшілері мен журналистер бар. Шараны жұмыспен қамтуды үйлестіру және әлеуметтік бағдарламалар басқармасы ұйымдастырған. Олар мұндағы тәрбиеленушілерге жасалып жатқан жағдайды, материалдық техникалық базасын, санитарлық тазалықты тексерді. Науқас балалардың тамақтану тәртібі мен жатын орнын, киім кешегін қолмен ұстап көзбен көрді. Көңілдері толды, еш талап бұзылмағанын білді. Мекемеде 101 бала тәрбиеленіп, 108 әлеуметтік көмек түрін алып жатыр. Оның 66-ның ата-анасы тығыз байланыста болса, қалғаны арагідік келіп тұрады, дейді мекеме басшылары. Бұл балаларға күнделікті және ауысыммен 48 тәрбиеші мен 68 кіші мед жұмысшы қызмет көрсетеді. Ал арнайы топ комиссиясы алдағы күндері облыстағы әлеуметтік қызмет көрсету мекемелерінде тексеріп шықпақ. Бүгінгі күнде осы 101 баланы қарауына бізде 186 қызметкер жұмыс жасайды. Оның ішінде жаңағы тәрбиешілер бар, оның ішінде дәрігерлер бар, жаңағы дефектолог, психологтарымыз бар, және кіші медперсонал дейміз ғой, нянялар, сол кісілер көбінесе ауысыммен жұмыс жасайды. Жаңағы нянечкаларымыз бір күн күн, бір күн түн істейтін ауысым жұмыстармен жұмыс жасап жатырмыз. Негізгі назар аударып жатқанымыз тұрмыстық жағдайлары, видеокамераларының қойылулары, жалпы санитарлық жағдайлардың сақталулары, тамақтану мәселелері, осы барлық жағдайды қарап отырмыз. Комиссияның қорытындысы бойынша біз сараптама жүргіземіз де, сосын сол бойынша арнайы жаңағы егер де кемшіліктер болып жатса, жою мәселелерімен жұмыс жасаймыз. Алматы облыстық білім және ғылым қызметкерлерінің кәсіподақ ұйымы мектеп түлегі Аяулы Мүшәбденге шәкіртақы сыйлады. Егер көксулық түлек Ильяс Жансүгіров атындағы Жетісу мемлекеттік университетіне оқуға түссе, 4 жыл бойы ұйым тарту еткен стипендияны ала алады. Еске салайық, кәсіподақ ұйымы осыдан 3 ай бұрын мектеп бітіруші түлектер арасында ұстаз болғым келеді атты облыстық байқау жариялаған еді. Сайыс талабы бойынша қатысушылар шығарма жазудан сынға түсті. 112 үміткердің 28-і облыстық кезеңге жолдама алған. Сайыс қорытындысы бойынша Алакөл, Кербұлақ, Көксу және Текелі қаласының түлектері жеңімпаз атанды. Оларға басшылық тарапынан бағалы сыйлықтар мен арнайы дипломдар табысталды. Ұстаз болғым келеді атты байқауға қатысып, бас жүлдені жеңіп алдым. Өте қуаныштымын. Осы байқауды ұйымдастырған ұйымдастырушыларға өте алғысымды айтамын. Мен бұны мектепте жүргенде естідім, осындай байқау болатын. Неге бағымды сынап көрмеске деп қатысып, бағымды сынап көргім келді. Мен осы байқаудың арқасында Ілияс Жансүгіров атындағы мемлекеттік университеттен шәкіртақы тағайындалды 4 жыл бойы. Алматы облысының білім және ғылым қызметкерлері кәсіподақ ұйымының арасында байланыс өте жоғары. Қандай да бір мәселелер болатын болса, туындап жатқан келелі ойлар болатын болса, екі жақты келісім арқылы ол оның бәрі біздің ұстаздардың мәртебесін көтеруге, ұлт тәрбиелеудегі, ұрпақ тәрбиелеудегі жасалып жатқан жұмыстардың нәтижесі деп ойлаймын. Бүгінгі мектеп бітіруші түлектердің арасында өткен ұстаз болғым келеді атты эсседе балалардың мынау мұғалім мәртебесін көтерудегі өздерінің болашақтағы армандарын ұстаз болумен байланыстырған жүрек жарды, мейірімді жүректермен, таза жүректермен, балаң ойларымен ұстаз болуға деген талпыныстары осы бүгінгі байқауда көрінді. Жасыл ел еріктілері Талдықорған маңын күл қоқыстан тазартты. Табиғатты қорғау акциясы аясында олар 20 шақырым аумаққа сенбілік жүргізді. Бүгінде бұл жасақ құрамында 800-ге жуық ерікті бар. Жыл соңына дейін олардың санын 2 есеге артпақ. Бұл табиғаты тамаша, көрінісі көркем Қаратал өзенінің жағасы. Жасыл ел жастар жасағының еріктілері осы араға арнайы жиналды. Мақсат өзен жағасын қоқыстан адету. Шара барысында облыстық жастар саясаты басқармасының басшысы Жомарт Қаратас еріктілерге қолдау танытып алғысын айтты.
Акциямыз тек қана осы Талдықорғанда ғана емес, барлық аудан қалаларда ұйымдастырылып жатыр. Бүгінгі акцияға белсенді қатысып отырған жастарға алғысымызды айтамыз. Өйткені бүгінгі күні осы акцияны біз интернет желісі арқылы ұсыныс беріп отырған азаматтардың саны 100-ге жуық жастар бүгінгі келіп, осы қолдау көрсетейік, осы бүгінгі экологтар күніне қарсаңда қоршаған ортамыз қорғауға байланысты жастар келіп, өз қол ұштарын тигізіп жатыр. Жетсулық жасыл ел жастар еңбек жасағының еріктілері білек сыбана іске кірісті. Олар Қабанбай батыр ескерткішінен Қызылтас саяжайына дейінгі аралықты тұрмыстық қатты қалдықтардан тазартты. Табиғатты қорғау акциясы аясында ұйымдастырылған шараға 50-ден астам ерікті атсалысты. Мен 18 жастамын. Осы жылы менің жастар осы жасыл елде жұмыс істегеніме 2-ші жыл болады. Мен осы жерге өзімнің үлесімді қаланың көркейтуге қосу үшін келдім. Бұяқта көп достар тауып, бәріміз бірдей бір жұдырықтай жұмылып жұмыс істесек, біздің қолымыздан бәрі келеді деп ойлаймын. Жалпы облыстағы еріктілер жасағының санын биылғы жылы 2000-ға жеткізу көзделген. Жасыл ел жастар жасағының қатарына қосылу үшін 39-00-40 байланыс номеріне хабарласу қажет. Ендігі еріктілердің жоспары Алакөл, Қапшағай, Балқаш көлдерінің жағалауын тазарту. Медет Шумабай, Абылай Құттықбай, Жетісу телеарнасы. Қадірменді көрермен, бүгінгі айтар ақпарат осы. Демалыс күндеріңіз сәтті өтсін.